Саламатсыздар ма балалар? Қазақ әдебиеті сабағынан Ыбырай Алтынсариннің Қыпшақ Сейітқұл деген керемет шығармасын бүгін талдайтын боламыз. Сейітқұл ел қамқоршысы. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты әңгімеге сюжеттік талдау жасаймыз, оның сюжеттік дамуын сипаттаймыз және де шығарманың тақырыбы мен идеясын анықтайтын боламыз. Балалар, біз сендермен Қыпшақ Сейітқұл шығармасын кітаптарыңнан оқып таныстық. Енді сол әңгімеге сюжеттік дамуына сипаттау жасайық. Алдымен мынандай сұрақтарға жауап берейік. Қыпшақ Сейітқұлдың басқа өңірге көшуіне не себеп болды? Ол елге не себепті жайлы қоныс іздеді? Екінші сұрақ. Ол елді қандай шаруашылыққа үйретті? Яғни осы қиындықтан шығудың жолын Қыпшақ Сейітқұл қалай көрді? Үшінші, ағасының тағдырының сәтсіз болуына не себеп болды? Балалар, шығармада Қыпшақ Сейітқұлдың өмірімен қатар оның ағасының да хал жағдайы беріледі. Байқап отырсаңдар, екеуін салыстырып қарасақ, кімнің өмірі сәтті, ал кімнің өмірі сәтсіз болғанын аңғару қиын емес. Төртінші сұрақ. Әңгімеде қандай жер су аттары берілген? Шығарма өмірдегі негізге болған оқиға негізінде алынғандықтан, біз күнделікті естіп жүрген, тіпті бізге жақын жер су аттары берілген екен. Бесінші сұрақ. Сейітқұл елі жақсы өмірге қалай қол жеткізді? Балалар, осы сұрақ төңірегінде ойланып, жауабымызды жіберейік. Балалар, енді шығарманың сюжеттік дамуын сипаттайық. Берілген нұсқалар дұрыс орналасқан ба? Оқиғаның бірінші басталуы. Сейітқұлдың елге жайлы қоныс іздеуі. Яғни оқиға қалай басталды? Шынында Сейітқұлдың елге жайлы қоныс іздеуімен басталды ма? Екінші, оқиғаның дамуы. Оқиға қалай дамыды? Елге жайлы қоныс тапқан Сейітқұл ары қарай қандай әрекет жасады? Үшінші, оқиғаның шиеленісуі. Оқиға қалай шиеленісті? Сейітқұлдың ұрылардан қорғану амалын табу арқылы шиеленісті ме, әлде басқа ма? Төртінші, оқиғаның шарықтау шегі. Түркістан елі үлгісімен егінмен айналысуы. Дәл осы тұс шарықтау шегіне жатады ма? Әлде дамуына жатады ма? Балалар, ойланып, сәйкестендірейік. Оқиғаның аяқталуы, елдің қабырға бойына көшуі. Қарап тұрсаңыздар, балалар, бұл жерде сюжеттік дамуы араласып берілген екен. Біз осының дұрысын тауып, тиісті жауабын дәл соның тұсына жазып қояйық. Балалар, енді шығарманың тақырыбы мен идеясына қатысты мына сұрақтарға жауап беріп, дұрыс жауаптарды жазайық. Бұл балама жауаптар тапсырмасы. Бірінші сұрақ. Шығарманың тақырыбы қандай? Балама жауаптың біріншісі ағасының ауыр тағдыры туралы. Екіншісі Сейітқұлдың ел қамын ойлауы. Әлде сіз бұл екі жауаппен де келіспейтін болсаңыз, өз ойыңызды жазыңыз. Екінші сұрақ. Әңгіменің айтқысы келген ойы неде? Біріншісі, адал еңбек арқылы байлыққа жету. Екіншісі, кітап саудамен айналысу. Осы екі жауаптың қайсымен келісесіз? Егер екіншісімен келіссеңіз, онда жауабыңызды екіншісімен беріңіз. Ал екі жауаппен де келіспесеңіз, өз ойыңызды жазыңыз. Үшінші сұрақ. Әңгімеге қандай мақалдар сәйкес келеді? Оқу инемен құдық қазғандай, доссыз өмір, сөнген көмір. Осы екі жауаппен келісесіз бе? Әлде әңгіменің мәнін мағынасын ашатын басқа мақалды білесіз бе? Төртінші сұрақ. Әңгіме арқылы қандай ой түюге болады? Бірінші балама жауап. Өмірде кездескен кедергілерді жеңу мүмкін емес.
Екіншісі, егер ақшаң болса, бай боласың. Сіз осы екі балама жауаппен келісесіз бе? Соңғы сұрақ, әңгіменің қай тұсы ерекше әсер қалдырды? Бірінші балама жауап, ағасының өмір жолы әсер қалдырды. Екінші балама жауап, Сейітқұлдың қоныс іздеуі әсер қалдырды. Әлде сізге басқа тұсы ұнады ма? Балалар, осы берілген екі тапсырма сіздің бүгінгі сабақ мақсатына жетуіңізге көп септігін тигізеді. Сондықтан сіздер осы мақсатты оңай әрі сәтті орындайды деген ойдамын. Балалар, Ыбырай Алтынсарин атамыздың қай шығармасын оқысақ та ол жерде оқу білімді, адал еңбекті бізге керемет жеткізе біледі. Сондай шығармалардың бірі Қыпшақ Сейітқұл шығармасы. Шығарманы оқып отырсаңыздар, көп дүниеге көздеріңіз жетеді. Яғни еңбектенген адам, адал жолмен еңбек еткен адам қашанда сәтті жағдайлардан орын алып, байып өмірден өз орнын табады екен. Бүгінгі күндеріңізге сәттілік, тапсырмаларды орындап, маған жолдасаңыздар болады. Рахмет.